шын мәнінде сатылым деген өте оңай және қызықты мысалы егер сіз бір мейрамханаға барып тамақ ішсеңіз ол жердің тамағы дәмді барлығы таза және арзан болса сіз айналаңыздағы адамдарға бір рет сол жерге барып көруді ұсынып айтасыз ғой солай ғой шынында бұл сату қызметі бірақ бұл мейрамхана бізге еш нәрсе төлемесе де біз сол мейрамхананы ұсынамыз неге адамдар құнды нәрсені тапқанда онымен бөліскісі келеді бұл құндылықпен бөліскеннің өзі сауап және қуаныш әкелетіндіктен сіздер қандайда бір фильмді көрдіңіз Қандайда бір операны көрдіңіздер сосын ол шынымен қызық десеңіз басқаларға көріді де ұсынасыз бірақ сол театрдан ақша алу үшін емес бұл пайда бұл пайдалындықтан оны басқаларға жеткізесіз сонымен өзіңіз ұнататын арзан және пайдалы затты кездестірсеңіз сіз ол туралы елдерге айтасыз мысалы сіз біреуге бір мейрамхананы ұсынып ол сізге бармаймын десе сіздің көңіліңіз түседі ме олай емес қой бармаса өзі білсін дейсіз мен оған бір фильмді көр деп айтсам ол көрмеймін десе сіздің көңіліңіз түсіп қала ма әрине жоқ сату да сол мен осы тіс пастаны қолданып көруді ұсынып едім ол қолданбаймын деді онда пайдаланба сен болмасаң да қолданатындар табылады басқа біреуге айтып көрсем болады ол да қолданбаймын десе мен көңіліме алып ондай нәрсенің қажеті жоқ киноны көр деп едім көрмегендіктен көңіліңіз түсе ма олай емес қой ол адам фильмдерді ұнатпайтын сияқты екен сол адаммен ұнататын нәрселеріміз сәйкес келмейтін сияқты өзіме ұнайды және осыны ұнататын адамдар да аз емес осылайша шын өмірде айтсаңыз болғаны бірақ сапасы төмен және арзан емес затты ұсынуыңыз керек болса түні бойы басыңыз ауырады не деп айтарыңызды білмей не үшін егер сіз сапасы төмен және арзан емес зат туралы айтатын болсаңыз басыңызды сәл қимылдатуыңыз керек сату үшін қандай да бір әңгіме құрастыру керек сондықтан сату қиын деп айтады түні бойы ойланып ойбай сату деген қиын ғой деп ойлайсыз ештеңе істемей тек қана басты қатырып бірақ сіз шынымен арзан және жақсы өнімді тапқан кезде түні бойы ойлануыңыз керек пе жоқ не деп айтсам болады арзан және жақсы арзан және жақсы көріңіз қолданыңыз осылай ғана айтсаңыз болды және сіз былай айтқанда оны қолданбаймын дегендер де болады қолданбаса бопты мен әрі қарай барамын оңсыз істейтін ісім сол қолданса да қолданбаса да айта беремін солай ғой қайта қайта айта беріңіз жай ғана мен 17 жыл жалақыдан жалақыға жұмыс істеп одан шығып осында келгенде шынында айтсам қиналатынмын сол кезде досыма не деп айтам бекен деп түнімен ойланып шықтым осылайша а осылай осылай айтсам болады екен. бұл досым мейірімді және маған сенет, сөзсіз тейді деп ішімнен бәрін реттеп келесі күні осыны айтсам ол біраз тыңдап сен қалайша осыған тап болдың депті бір күні мен бір досыма баруым керек болған мен сол кезде осындай мақсат қойдым күніне кез келген он адамға міндетті түрде түсіндіремін ол адам сатып алса да алмаса да қатысса да қатыспаса да мен он адамға ақпаратты жолдаймын осылайша алдыма мақсат қойып сосын 75 см қадаммен минутына 125 қадам жүремін сондықтан тез тез жүріп он адаммен кездесіп түсіндіремін деген мақсат болды сонда істейтіндер де істемейтіндер де болады бірақ бір күні түнгі 12-ге дейін мен 9 адамды ғана кездестірдім мен он адамға толмағанша үйге кірмейтінімді өз өзіме сөз бергендіктен кіре алмадым бірақ үйге қайтар жолды, бір досымның үйі болатын мінезін нашар жігіт болатын сонымен сол үйлер жақа барып ойын алаңында отырып сөйлесейін ба, жоқ па ойланып жәй осында түней салайын Анау мен сөйлескенше анау жағымсызға жалынғанша осылайша отырып отырып Желде де бастап иықта қақсап кетті «Эй, түне алмаймын ау сөйлессек сөйлесейік деп қоңырау шалдым ұйықтап жатырсың ба деп едім шығып көр қайдасың «Анау ойын алаңында отырған мен деп едім, таң қалып. Сол кезде бірден тауар туралы айтпай отыз минуттай әңгімелесіп бір кезде ол сонымен не істейсің деп біраз тыңдап бірдеңе сатып ал дейсің бе ей басынан айтпадың ба деп сонда досым Әй, сен керемет іс бастапсың мен болашақта осындай нәрсені істеп көру керек еді анау жағымсыз жігіт осылай айтты сондықтан мен адамдар мен ойлағанда емес екен сондықтан маған ойымдаудың қажеті жоқ мен істеп жүрген ісім туралы айтсам болғаны және анау сатып алады ма алмайды ма бұл бизнеске қатысады ма қатыспайды ма оны өзі біледі сол кезде джимам заңын түсіндім <клес> джимам заңын бәріміз бірге ұстанайық джимам заңы істесе де істемесе де өз еркі бірақ мен жаңадан бастаған кезінде, мен ол туралы айтпай бұл жігіт мен айтқанды жасайды ма жасамайды ма сатып алады ма алмай ма мен бұлай істесем қалай жауап береді екен егер ол осылай айтса мен осылай жауап беруім керек деп түні бойы басымды қатырып сату қиын деп ойлайтынмын осы джимам заңын түсінген кезде уайымдағанды қойдым ол туралы уайымдамай жай айта берсеңіз болды сонда ол тыңдап айтқаныңызды істей ме істемей ме бәрі өз еркі оған дейін біз ақпаратты айтпай өзіміз ойымдадық. бола ма болмай ма сатып алады ма жоқ па бірақ бұл джимам заңын түсінгеннен кейін жай ғана айта беріңіз сонда кім уайымдайды сол адам сатып алатының алмайтының істейтінің істемейтінің сол уайымдап ал сіз рахаттанып ұйықтайсыз бұл өте оңа емес пе сондықтан осы джимам заңын ғана түсінсеңіз сатылымдар басталады сондықтан уайымдамаңыз мүмкін осы семинар біткен соң кімге не айтып не туралы сөйлесемін деп ойлайтындар бар болады уайымдамаңыздар жай айта беріңіз айтып ақпаратты тарата беріңіз сосын әлгі адамдар ойлану керек сонда нәтиже болады мен ақпаратты таратпасам ол адамдар алам ба алмаймын ба деген уайымы жоқ болады неге өйткені сіз айтпасаңыз өзіңіз жалғыз уайымдасаңыз ешқандай нәтиже болмайды сонда еш нәрсе айтпай еш нәрсе істемейтін кімнің қалауы ол менің қалауым тек өзің қалағаныңды істеңіз соны тыңдап затты сатып аладыма, ма жоқ па өз еркі және де адамдардың көзқарасы өзгереді бір рет тыңдағаннан көзқарасы бірден өзгеретіндер де бар бірақ көбісі ондай емес әдетте бір рет айтып екі рет айтқан соң содан кейін ойланады сізде де сондайсыз ба мен бір нәрсені естігенде мысалы бір нәрсені алам деп шешім қолданғанда 100 пайыздың ішінде басында елі ғана сенімді боламын бірден шешім қабылдай алмаймын сосын оны қайта естігенде 70%, пайыз сексен пайызға ғана келсемін. одан кейін 90 және 100% пайыз асқанда ғана шешімге келемін осылайша адамдар шешім қабылдайды сондықтан біз айта беруіміз керек демек ол кісінің басынан не өткенін оның жанында не барын білмейміз ғой сіздерге бар болғаны қайта қайта айту керек кездескен кезде қайта қайта айта беріңіз ой бұл кәсіптен ақша тапқандар көп әжем осыны қолданып еді күшті екен ой мен бұл бастап жыл сайын елу миллион вон табамын деп ойлаймын сіз қартаймас бұрын ақшаны қалай жинайсыз толқындарға нем немқұрайлы қарап тасты соғып сынбаса мен өлгенше немесе егінің бірі өлгенше шегініп кері қайтып желпілдеп тұр осылайша істеп көрсеніз, солардың ішінен істейтіндер табылады